Бүгіннен бастап білім ордаларында оқушылар үшін 3-90 басталды. Облыстың бас санитар дәрігерінің 16 қаңтардағы қаулысына сай бірқатар өзгерістер бар. Оқушы саны 600-ден аспайтын мектептердің барлығы штаттық режимде білім бере алады. Ал контингенті 600 оқушыдан асатын мектептер аралас режимге көшті. Ал 600-ден жоғары контингенті бар мектептерде 1-2 класстар штаттық форматта, 3-мен 4-5 класстар кезекші сыныптар ұйымдастырылуда, қалғаны қашықтан оқуда. Мына 600-ден төмен мектептер саны 24 мектеп болып тұр, қалған 61 мектеп мына қашықтан оқыту форматымен ұйымдастырылуда. Барлық енді мектептерде керекті электронды құралдар, техникалық құралдар, оқу платформалар барлығы қамтамасыз етілді. Және де мына қалалық білім бөліміне қарасты мектепке дейінгі ұйымдар, қосымша білім беру мекемелері барлығы штаттық форматта бар жұмыстарын жалғастыруда.